маусымның 4-де қазақ елі мемлекеттік рәміздер күнін атап өтті. Осы атаулы күнге орайластырып өткізілген іс-шараның бірі волейбол жарысы. Жастар да бізге қарап көтеріліп ойнаға осылай Алла тағала жазсын. Осы міне 50-ден жастан асқан енді спорт ардагерлері спортпен араласып волейболмен осы волейболды көтеріп жастар көріп бізге қарап үйде отырмай ойнауға осылай ойнасын деп біз осындай немен жасап отырмыз. Волейболмен негізі айналысатын осы поддерживать ететін нәрсе сүйетін адамдар өйткені қазіргі кезде мына бүгінгі екі студент оқып осында сонда өзінің администрациясы мына управление спорта сосын мына жолдасым нұрлан Жарысқа жасы 50-ден асқан спорт ардагерлері қатысты. Қатысушы команданың бірі шаһарымыздың намысын қорғаса, қалған екеуі Павлодар мен Астана қалаларынан келді. Екібастұздық ардагерлер бүгінде аптасына 3 рет жаттығу өткізеді екен. Ол үшін Жасыбай спорт кешеніне айтар алғыстары шексіз. 3 команда болғасын, жарыста командалар бір-бірімен кездесті және олардың қорытындысы бойынша астаналықтар 1-ші, павлодарлықтар 2-ші, екібастұздықтар 3-ші орын алды.